Kasport arnasının eferinde Olimpet QFL Premier Ligasının 3-ші тур ойындарына жолу. Bir şama özülüstün sonu kayta jandanğan Premier Liganın oyundarı Karagandı qalasında şımıldığı türülgene de jergilikti Şaktör klubu öz alanında turanını qabıldap oyunun nebari 7-ші минутында есеп ашылды. Karşılas komanda sapından şabulşı Leonardo Vaca qorğaушылардың ортасынан сытылып өтіп алаң иелерінің қақпасын дәл көздеді. Осылайша Тұран осы маусымдағы алғашқы голын соқты. Матчтың тағдыры бірінші таймда шешілді деп айтсақ болады. Ваканың голынан кейін сол қапталдағы қорғаушы Бранислав Сулка есепте еселеп Тұран командасын алға шығарды. Осылайша оңтүстік Қазақстаннан келген ұжым осы маусымдағы алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Шахтер мен Тұраннан кейінгі кездесу аяқтала салысымен еліміздің батыс аймағына аттанамыз. Бұл жерде жергілікті Атырау клубы өз алаңында жетісуді қабылдаған еді және ойынның жалғыз голы 72-ші минутта соғылған, бұған дейін бірде-бір қақпаға тура соққы бағытталмаған еді. Кездесудің 73-ші минутында 11 жылдан кейін жетісуға қайтып оралған капитан Серікжан Мұжықов бұрыштамадан тікелей соққы бағыттап кездесудегі жалғыз голды соқты. Қақпашының қателігінен кейін қонақтар алға шыққан еді, дегенмен матчтың 75-ші минутында алаң иелерінің есепті теңестіретін мүмкіндігі болған. Бас төреші 11 метрлік айып соққысын нұсқады. Вардың көмегіне жүгінген бас қазы алаң иелерінің пайдасына пенальти белгілеген еді, дегенмен 38 жастағы тәжірибелі ойыншы Игорь Сасевич қақпадан биік теуіп нысанадан мүлт кетті. Осылайша жетісу сырт алаңда 3 ұпайға ие болды. Батыстағы футбол мерекесін одан әрі қарай жалғастырамыз. Ақтөбе өз алаңында ұзақ жылдан кейін Премьер Лигаға қайтып оралған жеңісті қабылдаған еді және ойынның небәрі 13-ші минутында есеп ашылды. Қайтадан сол Вардың көмегіне жүгінген төреші пенальти белгілеген еді және ойынның 13-ші минутында Ақтөбе командасы сапындағы ұлттық құрама мүшесі Максим Самородов пенальтиден есеп ашып жергілікті команданы алға шығарды. Матчтың тағдыры 17-ші минутта шешілді деп айтсақ болады. Қарсыластың қорғаушылар қателігі салдарынан Идрис Умаев Ақтөбені алға шығарды және есеп 2-0. Ойынның 16-ші минутында Идрис Умаев екінші голды соқты. Бұл шабуылшының осы маусымдағы 3-ші голы. Айта кетейік, 2 кездесуде Идрис Умаев 3 голдың авторы атанып сұрмергендер кестесінде көш бастады. Матчтағы 3-ші голды алаң иелері сапында дебютті матчын өткізіп жатқан Дорней Ромеро соққан еді. 48-ші минутта айып алаңының сыртынан жойқын соққы бағыттаған Доминикан Республикасының шабуылшысы ақ қызылдар сапында алғашқы голын соқты. Және алаң иелері сапынан ойыншы алаңнан қолды қорғаушы Матео Барач 74-ші минутта ережеге сай емес іс-әрекет жасап бас төреші тараптан қызыл қағаз алып алаңнан қуылды. Осылайша Ақтөбе өз алаңында 3-0 есебімен елордалық ұжымнан басып түсті. Қызылжар өз алаңында тобылды қабылдаған еді. Солтүстік қазақстандық ұжым бұған дейін ойындарда 2 тур орынсы бойынша 4 гол соққан, ал тобыл 6 гол соққан еді. Қос ұжымның арасындағы кездесу тартысты өткенімен өкінішке қарай есеп ашылмады.
Әсіресе алаң иелері сапында 11-ші нөмірдегі шабуылшы Борис Тимильджаничтің бірнеше мүмкіндігі болған дегенмен бір сәтте қақпашы өз орнынан табылса, енді бір сәтте шабуылшы офсайдта қалды. Тобыл командасының да гол соғатын мүмкіндіктері болған еді, әсіресе матч соңында. Жаслан Жумашев бақыттаған соққа қақпадан қиыс кетсе, одан әрі қарай Ислам Чесноковтың добын қақпашы қайтарды. Дәл осы оң қапталға асырған пасты Чесноков алыстан бақыттаған еді дегенмен Джурахан Бабаханов өз орнынан табылды. Есеп 0-0. Қос команда бұл ойында голсыз қайтты. Осы турдың басты сенсациясы Премьер Лиганың күміш жүлдегері Астана мен дебютант Елмайдың матчында тіркелді. Бұған дейін Астананы 5 ойында қапы қалдырған Андрей Карпович тағы да сол Елмаймен вице-чемпион Астанадан ұпай алып қойды. Марин Томасовтың бірнеше мүмкіндігі болған, бірақ команда капитаны қарсылас қақпасынан саңылау таба алмады. Ал Елмайда өз кезегінде бірнеше қауіпті шабуыл ұйымдастырған. Томасовтың кезекті мүмкіндігі Карлитос қасырға пас еді дегенмен қақпашы бұл жерде елордалық командаға гол соғуға мүмкіндік берген жоқ. Дәл осы жерде Астана командасы сапынан Алексей Аманович қызылға қазалған еді. Елімайдың көшбасшысы Квентин Корнетті шалып шыққан Алексей Аманович төрешіден бірден қызыл қағаз алды. 10 ойыншымен қалған елордалық ұжым өкінішке қарай ойын әрі қарай жүрмеді. Алаңға екінші таймда қосылған Роман Муртазаев Премьер Лига дебютанттарын алға шығарды. Бұл Роман Муртазаевтың алғашқы мүмкіндігі еді. Дегенмен Чондрич елордалық ұжымды аман алып қалған. Міне матч аяқталар тұста. Қорғаушылардың қателігін сәтті пайдаланған Роман Муртазаев өзінің бұрынғы командасына гол соқты. Чондрич доптың жолына тосқауыл бола алмады. Нәтижесінде Талғат Усяповтың қателігінен кейін Роман Муртазаев сырт алаңда қонақтарға ұпай сыйлады. Есеп 0-1. Абай облысы командасының пайдасында. Турдың орталық кездесуі соңғы ойын Ордабасы және Қайрат командаларының арасында өтті. Ел чемпиондары өз алаңында Қайратты қабылдаған еді. Ойынның 42-ші минутында қонақтар есеп ашты. Жақындаған ұлттық құрама сапында алғашқы голын соққан Әділет Садыбеков Қайрат сапында кезекті гол соғып, қонақтарды алға шығарды. Бұрыштамадан асырылған пасты алматылық жұм сәтті пайдаланған еді. Араға санаулы минут салып Қайрат командасының үздік шабуылшыларының бірі Жо Пауло алыстан жойқын соққы бақыттап, Бекхан Шайзада қақпасына екінші допты тоғытты. Жо Пауло осымен Қайрат пен Ордабасы арасындағы кездесуде 8 гол соқты, оның 6-ауын Қайрат сапында, 2-ін Ордабасы сапында соққан еді. Кездесу аяқталар тұста Ордабасы есепті қысқартты. Жасур Яқшыбаевқа қайырса орын ойын тәртібі бұзылған және дәл осы жерден Ордабасы айып добын орындады. Өзбекстандық шабуылшының сол аяғымен бақыттаған соққысына Усименко үлгірмеді. Дегенмен қалған уақытта Яқшыбаевтың голынан басқа
gol tirkelmedi. Qayrat osılayışa karşılaştarından basın tüsüp kezekte şüpaydı öz kanjığasına bayladı. Qortın deyse 1-2.